Бүгін бүкіл дүние жүзілік қарым-қатынас пен даму жолындағы мәдени әр алуандылық күні. Қазақстан бүкіл әлемдік табиғи және мәдени мұраны қорғау туралы конвенцияға 1994 жылғы сәуірдің 29-ында қосылды. Қазақстан Республикасы Ақпарат және Мәдениет министрлігі мәліметтері бойынша, Қазақстанда 25 мыңнан астам сәулет ескерткіштері бар. Оның ішіндегі Қожа Ахмет Яссауи кесенесі мен тамғалы кешені ЮНЕСКО-ның бүкіл әлемдік мұра тізіміне енген. 1966 жылдың осы күнінде Қазақ академиялық опера және балет театрында Аққанат балетінің премьерасы болды. Балет 3 актіден және 3 көріністен тұрады. Сценарийін жазған Мәмбетов, композитор Ғазиза Жұбанова. Басты партияларды Жолымбетова мен Асыл Мұратов орындады. 1970 жылы Аққанат балетінің музыкасы үшін композитор Ғазиза Жұбановаға Қазақстан мемлекеттік сыйлығы берілді. 2008 жылдың осы күнінде Қазақстанда ұлттық аэроғарыштық қауымдастық құрылды. Бұл елімізді әлемдік аэроғарыштық нарықтың толыққанды мүшесіне айналдыру жоспарын жүзеге асыруға мұрындық болмақ. Ынталы топ өкілдерінің пікірінше, Қазақстанның әлемдік аэроғарыштық елге айналуға мүмкіндігі жеткілікті. Байқоңыр айлағы, сынақ алаңдары, кәсіби аэродромдар, дамыған аэронавигациялық жүйе, халықаралық деңгейдегі әуе компаниялары осыған дәлел. 2010 жылы осы күні Талдықорғандағы Ілияс Жансүгіров атындағы мәдениет сарайында 4-ші республикалық Ілияс Жансүгіров оқулары өтті. Конкурстың басты мақсаты орта мектеп оқушыларының арасында ақынның әдеби шығармашылығын насихаттау. Конкурс ақынның поэмалары мен прозаларынан және драматургиясынан үзінділер мәнерлеп оқу, ақынға арнаған өз туындыларын таныстыру сияқты аталымдар бойынша өтті. В 2010 жылы «Бір ел, бір кітап» акциясы аясында Жұбан Молдағалиевтің «Мен қазақпын» поэмасы оқуға таңдалды. Бұл шара жерлесіміз Ағиқ ақынның туғанына 90 жыл толуымен тұспа-тұс келді. «Мен қазақпын, өз халқымды мақтан етемін» деп жырлаған Жұбан нағыз ұлттың, әлеуметтің, халықтың сөзін сөйлейтін ақын. Сондықтан акцияны ақынның «Мен қазақпын» поэмасына таңдаудың түсуінде де үлкен жауапкершілік жатады.